Ошқын Жамалбек, Алашлы тобының мүшесі. Бұл топтың өзгелерден ерекшелігі олар тек патриоттық әндерді орындайды. Сондықтан да халықтың сүйіктісі. Ассаламу алейкум, Ошқын. Уа алейкум ассалам. Студиямызға қош келдің. Көңілге қалай? Өте тамаша, ауа райы мындай. Несіне қарамастан келіп сіздермен бірге сұхбаттасып, шайласып болып отырмыз. Шығармашылықтарыңда қандай жаңалық болып жатыр? Шығармашылықта жаңалықтар енді жақында ғана бір жалт етіп шыққан жаңалығым сол бейнебаян, менің әніме Угай деген әнге бейнебаян түсірдік. Сол жаңалық болды. Енді жақында әндер ғой сол негізі шығатын әндер, жаңалықтар одан кейін бізде енді сахнада сол тіккен киімдеріміз, дизайндер солар біз үшін жаңалық болады. Одан кейін жақында 26 қазан күні Түрквизинде сол ұлттық не болып отыр, жарыс болып отыр халықаралық. Былтырда болды, өздеріңіз де барсыздар. Соған дайындалып жатырмыз жаңалықтар. Сол жаңа бір әнді жазғам, соның жігіттермен бірге қосылып, сол биін, бүкіл вокалды жақтарын. Бәрекелді, ән жайында айтып бере аласың ба сол жаңа байқауда айтылатын? Осы байқауда ма? Енді ол байқауда айтылатын әннің тақырыбы адамзатқа не керек деген тақырып. Қазір ол құтырмаңдар деп па? Жоқ, құтырмаңдар дегенде біз енді біз жалпы ешкімге ақыл айту, қазақта айтады да ақыл айту ең үлкен, ең жеңіл кәсіп дейді де. Біз біреуге ақыл айтып сендер айтпаңдар бүйтпеңдер деген емес, біздің өзіміздің ойымыз, біз не айта аламыз қоғамда. Мысалға адамзатқа не керек? Сәбидің тыныш жатқаны керек. Қазір қоғамда мысалға бізге Аллаға шүкір осы егемен елімізге, басқа елдерде қаншама біз будильниктің шырылымен оянып жатса, басқа елде сол бомбының жарылысымен оянып жатқан сәбилер қаншама. Сондықтан да біз Аллаға шүкір дейміз. Сондықтан бәрін қамтып алып келгенде сол шынымен де біздің мынау сөздер бар ішінде, жақсы жақсы сөздер. Енді болашақта ол құпия болсын, шыққан кезде тыңдап аласыздар. Береке бірлікке шақыру әрине. Біз енді өнерімізбен оны айтып, халыққа өнерімізбен бермесек басқа жағынан бізді тыңдай қояды ау деген ойымыз аздау. Сондықтан да өнерімізбен әніміздің арасында сол береке бірлік болсын деген тақырыпта жазылған ән. Сендердің тыңдармандарың, жанкүйерлерің осындай әндерден жалықпай ма сендердің орындауларыңда? Ондай әндерден шаршамаймын. Қайта қайта бізге көптеген өздерінің алғыстарын білдіріп жатады. Өйткені біз сондайға сусындап, сондайға мына егемендігімізді алып, еліміз жеріміз өзінің етек қолды жинап, етек жеңін жинап, еліміздің тіліміздің не екенін, дініміздің не екенін біліп жатқан заманда халық наоборот болған енді керісінше. Қосып қояйын, керісінше сондайға өте жақын. Біз мысалы Махамбетті айт, Ақтанды айт, елім тұран далам, бүкіл анау сөздерін бәрін айт, халыққа кәдімгідей сондай бір сосындап енді не шығады, енді не шығады деп сондай не қылады. Шынымен де көріп отырған біздің тыңдармандарымыз болса өте алғысымыз шексіз, басымыз дейміз. Сіздер үшін біз әрқашан қазақтың осындай ән қоржындарын молайта береміз. Әрине бұндай әртістер, бұндай әншілер біздің эстрадамызда керек деп ойлаймыз әрине. Өйткені сіздердің өздеріңіздің жеке орындарыңыз бар. Сіздер сияқты ән айтатын, осы сол тақырыптарда ән айтатын бізде әншілер азақ. Өте аз, иә. Керемет. Әңгімемізді осы жерден үзетіріп, тілшілеріміздің айтылған бейнематериалға кезек берейік. Одан кейін оралатын боламыз студиямызға қайта. Құрметті көрермендер, жаңа күн бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Және естеріңізге сала кетейік, бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Ұшқын Жамалбек. Ұшқын, жалпы ән жазуда, ән таңдауда өздерің шешесіңдер ма, қандай ән айтатындарыңды, қандай аранжировка жасайтындарыңды оған? Жоқ әлде бір сондай бір кісі бар ма сендерге? Ел алдында болғанымызға 2 жылдан астам уақыт болды, 2 жылдың көлемінде болды. Біз сол ең алғашында біздің өзінің әпкелік, өзінің ақылын айтқан бізге, бәріміздің ортақ мамамыз десең батырға, ал бап әпкеміз бізге сол басында өте өзінің үлкен қырсырларын айтып, көмегін көрсетіп, қырсырларын айтып, мысалға мына шоу өнерінде жүгінген былай мындай деп өздерінің бағыттарын не қылды. Одан кейін қазір біздің нағыз өзіміздің продюсеріміз, мынау Әкім театрындағы мықты актриса, өзіміздің әпкеміз Назгүл Қарабалина деген біздің продюсеріміз, сол кісі бар. Топта өзің композитор екеніңді біз өте жақсы білеміз, иә әрине. Қандай ақындармен жұмыс істейсіңдер? Кім сөз жазады? Енді бізге көп ақындарымыз сол біздің қазіргі жаста болса бас болып жүрген Жандарбек Бұлғақов деген ақынымыз,
Одан кейін Төреғали, Төреәлі деген бауырымыз біздің Үгайға, одан Жандарбек жазған мынау Тұраным деген әнге жазды. Содан кейін мықты ақындарымыз сол солтүстік Қазақстанда Әлібек Серғалиев деген ақынымыз. Одан кейін жақында бір сөзіміздің, осы жақында әніміздің сол Ринат Зайтов ағамыз жазып отыр. Қазақтың енді маңдайына біткен ақындармен бәрімен жұмыс жасап біз үшін бақыт, солармен бірге отырып осы қазақтың әндерін бір деңгейге көтерсек деген ой. Ал Ұшқын, әңгімеміз қызықты өтті. Рахмет. Алғысымызды айтамыз. Біздің бір өте жақсы дәстүріміз бар. Келген қонақтан қонақ кеде сұраймыз. Сондықтан бізге бір әдемі ән сыйласаң. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік. Ұшқын көмеймен ән сала алады. Бұл біздің эстрадамызда жалпы әртістердің арасында өте сирек кездесетін өнер. Сондықтан осы өнеріңізді бізге көрсетсеңіз. Аяғасынан жанынан пышақ ұрдың ғой деген алдын ала айтқан кезде домбырамды алып дайындап келіп едім, бірақ енді шынымен де жігіттер келгенде жігіттер домбырасын арқалап келген. Енді сен бізге көмеймен, мен естіп көрмедім. Дайындықсыз бұл шын ықыласпен көрсететін өнерім ғой. Бапта. Жарайды, онда көмейді, көмеймен ән салуда өзімізді сол ел ағаларымызға, одан кейін көптеген шетелде мысалға батыс Алтай жақтағыларға еліктеп солардың әдістемелерін неғып жүрміз. Басынан көш келеді хайлайлым, көшкен сайын бір тайлақ бос келеді хайлайлым. Қара таудың басынан көш келеді хайлайлым, көшкен сайын бір тайлақ бос келеді хайлайлым. Қандай керемет! Мінекі құрметті көрермендер, сізге деген Ұшқының таң ертеңгі сыйы. Енді және де қонақтарымыз келетте көрерменге деген ыстық сөздерін айтып кетеді. Тілегің болса, мархабат. Ерім деген ел болмаса, елім деген ер болмайды ғой арқашан. Сондықтан да мынау өнер саласында жүргеннен кейін өнер саласы бір кәдімгідей бір үлкен дода. Сондықтан да сол доданың ішінен бізді қуаттап қолдап жүрген біздің жанашырларымызға, жанкүйерлерімізге көп деп алғысымызды білдіреміз. Ешқашан да егемен елімізде тіліміз, дініміз ешқашан биік деңгейде болсын әрқашан да. Сондықтан да осындай береке бірлігіміз жарасып тыныш бейбіт өмір сүріп осындай жақсы әңгімелерімізді айтып отыруға Алла нәсіп етсін. Келгеніңе рахмет. Турквижн байқауында сәттілік тілейміз, жақсы өнер көрсетіп әмин айтқан біздің халқымыздың, еліміздің намысын қорғап келулеріңе тілектеспіз. Бізді жіберсе деп құлақтарын алтын сырға деп қойса. Әрине. Дауыс беріңіздер. Дауыс беріңіздер, ұмытпаңыздар. Ал Жаңа күн бағдарламасы әрі қарай жалғасады.